12 жасқа толған балаларға арналған. Ел болашағы зейінін ашар зерделі ұрпақ қолында. Эфирде өңірдегі білім саласы бойынша бар ақпарат тарататын зерделі ой мен тұшымды пікір тоғысқан зерде бағдарламасы оның жүргізушісімен Айжан Ерланқызы. Армыс құрметті көрермен, болашақтың данасында, дарасында, ғалымында ұстаз өсіреді. Өмір берген аналарда қалай ардақтасақ, тәрбиелейтін ұстаздарды солай ардақтауымыз қажет. Бүгінгі бағдарлама тақырыбын ұлағатты ұстаздың дара жолына арнаймыз. Студиямызға жайғасқан мейманымызбен таныс болыңыздар. Ақтөбе қаласының нөмір 10-шы жалпы білім беретін орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Қалиева Мариям Маханқызы. Қош келдіңіз. Ең әуелі сұхбатты дәл осы бір ұстаздық ұлы құрмет дейміз ғой. Білім мен біліктің ұйытқысы саналатын ұстаз. Жалпы мектеп табалдырған аттағаннан кейін бала мектеп табалдырған аттайды ғой. Сол кезде баланың білімге деген қызығушылығын қалай арттыру керек? Енді бұл жерде барша адамзаттың дамуының шамшырақ тұлғасы ел мен елдіктің, білім мен біліктің ұйытқысы болып отырған әрине ұстаз. Енді мектеп табалдырған алғашқы аттаған оқушыға сол ең алғашқы білім беретін мұғалімнің атқаратын ісі зор әрине. Бұнда енді 6-7 жастағы баланың мектепке деген психологиялық тұрғыдан артықшылықтары дами түседі. Бұл жастағы балалардың 50-80% мектепке дайын болып келмейді. Соның барлығының мектепке, оның сыныбына, сыныптас достарына, ұстазына бейімделуі әрине бірден бір осы бастауыш класс мұғалімінің зор ісі деп айта аламын. Яғни ол баланың мектепке келіп партаға отырып тұруының өзі, 40 минут партаға отыруы, баланың тіпті сол сыныптас достарымен арада қарым-қатынасының өзі үлкен бейімделуіне үлкен әсер етеді. Енді бұл жерде осы мен өзім тәжірибемнен алатын болсам, балалар келген кезде әрине әр балаға мадақтау жүргізіп, сен сондай жақсы баласың деп ортаға шақырып, кей бала мектепке келген кезде білетінін де жеткізе алмай тұрады. Сондай жағдайда енді зор үлес әрине біздердің өзімізде. Енді ең біріншіден мектепке бейімделуін де қызығушылығын ойын арқылы арттырамыз. Өйткені ол бала мектепке алғаш қадам басып отыр, ойын баласы, ол мектептегі білімге қызықпай қалуы мүмкін. Сондықтан да көбіне осы ойын арқылы балаларды қызықтыруға тырысамын. Өзіңіз бастауыш сынып мұғалімісіз, енді осы тұрғыда бастауыш білім беру жүйесіне тоқтала кетсеңіз. Бастауыш білім беру жүйесі енді білім берудің ең алғашқы сатыларының бірі ғой. Бұнда осы бастауышқа келген баланы жазуға, оқуға, сұрақтарға жауап беруге сондай дағдыларын жетілдіріп отыруымыз керек. Сонымен қатар мысалға пәндер бойынша түрлі білімдер алады ғой бала. Ана тілінен, математика, қазақ тілі, дүниетану, жаратылыстанудан алған білімдерін өмірде пайдалануға. Яғни бұл жерде балалардың функционалдық сауаттылықтары дамиды. Сонымен бірге баланы адамгершілікке, еңбекке тәрбиелей отырамыз. Бірнеше жылдық енді тәжірибеңіз бар, иә? Біршама шәкіртті тәрбиеледіңіз. Осы тұста өзіңіздің жалпы тәжірибеңізде кездескен шәкірттеріңіз туралы айта кетсеңіз, бүгінгі мен кешегі күннің оқушысының арасында қандай айырмашылықтар бар? Әрине, ол кешегі білім менен бүгінгі білімнің өзінің арасында айырмашылық жер мен көкте десе де болады. Кешегі білімде білім алған оқушылар олар смартфонсыз, телефонсыз, тек қана оқулықпен, қағаз көрнекілікпен білім алған болатын. Ал қазіргі оқушының барлық жағдайы жасалған. Әрбір оқушы компьютерді еркін меңгеріп отыр. Шет тілдерінде сайрап сөйлеп отырған балалар бар.
Қазіргі оқуда бүкіл жағдай жасалған. Балалар барлық жағдай жасалған мектептерде оқиды балалар. Олар тек қана біліммен шектелмейді, өздерінің қалаған спорт түрлерімен де айналысады. Енді қазіргі білім алушыларға тек қана оқу керек, ізденіс керек. Барлық жағдай олар үшін жасалған деп айтамын. Өзіңізден мен гаджет деп айтып жатсыз ғой, расында қазіргі таңда оқушылардың басым бөлігі гаджеттен бас алмайды. Одан да бұрын 3 жастағы баланың өзі телефонға телміріп өседі. Осы тұста ұстаздар баланың өз ойын еркін жеткізе алмауы, тіл мүкістігі сынды мәселелермен ұшырасады. Бұл кезде ұстаз қандай әрекет ету керек, қайтпек керек? Қазіргі кезде енді осы телефонға балалар тәуелді болып кетті ғой. Бұл енді үлкен мәселелердің бірі болып саналады. Ең біріншіден ата-аналар шектемейді. Үйде өздерінің тыныштықтарын ойлап, баланың болашағын ойламай телефондарды беріп қояды. Осының әсерінен бала телефонмен көп отыратындықтан сөйлеудің тіл тежелісіне ұшырайды балалар. Ол тек қана тіл тежелісіне емес, сол сияқты өздерінің ағзаларына да әсер етеді. Оны кей атана білсе, кей атана білмей жатады. Енді бастауыш сынып мұғалімі ретінде айтарым, мектепте тіл тежелісіне ұшыраған балалармен логопедтер жұмыс жасайды ғой. Бірақ енді әрине ол жеткіліксіз, аздық етеді. Сондықтан да әр бастауыш сынып мұғалімі сабақ үрдісінде артикуляциялық жаттығуларды жүргізсе. Яғни үнемі соны жүргізіп отыру керек дегім келеді. Ол арқылы, яғни балалардың тіл жетіспеулігімен жұмыс дами түседі. Енді сапалы білім болашақ кепілі дейміз ғой. Өзіңіз сабақ барысында қолданатын әдіс-тәсілдерді айта кетсеңіз. Енді соңғы уақытта осы бастауыш сыныпта жалпы білім барысында сын тұрғысынан ойлау мен дамыту технологиясы, ойын арқылы, мана айтып кеттім ғой, ойын арқылы балаларды қызықтырамыз. Ойын ойды қозғайды. Сол ойын арқылы әртүрлі әдіс-тәсілдерді, интербелсенді әдіс-тәсілдер, ақпараттық технологиялар, және де мысалы топтық жұмыс, Блум таксономиясы, осындай әдіс-тәсілдерді жиі қолданамын. Бұл енді әрине балалардың ортаға шығып сөйлеуіне, бір-бірін тыңдай білуге үйретеді. Білімде әрі сапалы болады. Енді өзіңізге ойсақ, я әңгімені, алғашқы еңбек жолыңызды қайдан бастадыңыз? Осы бір мамандықтың төресі саналатын ұстаздық мамандығын таңдауыңызға не түрткі болды? Енді мамандықты таңдауға ең бірінші түрткі болған ата-анам деп айта аламын. Өйткені ол кісілер сол маған ой салып айтатын еді. Мұғалім болу, балаға тәрбие беру, білім беру, ол сауапты іс деп. Сол кісілердің айтқаны бар, өзімнің ағам мен апамның мұғалім болғандығы бар, өзімнің ұстаздарыма еліктеушілік, бала күнгі арманым бүгін күні орындалды деп айта аламын. Енді өзім ең алғаш рет ұстаздық еңбек еткен жерім, өзімнің Алтын Ұя мектебім, Қараптақ ауданы, Ақкөл совхозы, Абай атындағы орта мектепте еңбек жолымды бастаған болатынмын. Одан кейін еңбек жолыңыз қайда жалғасты? Одан кейін қалаға келгенден кейін осы қаладағы номер 5-ші орта мектебі, содан кейін 48-ші орта мектепте жұмыс жасадым. Жаңадан осы оңтүстік батыс ауданында 10-ші мектеп ашылғалы бері сол жерде қызмет етіп келе жатырмын. Ұстаз қандай болу керек, өзіңіздің тәжірибеңізден бөлсеңіз? Заманауи ұстаз қандай болу керек? Заманауи ұстаз тек қана ол мұғалім емес. Ол іздене беру керек, жаңашылдыққа ұмтылу керек, тоқтап қалмау керек. Оқушыларды да әрі қарай өзінің білгендігін, сол өз пәнін жетік білетін мұғалім ретінде жетілдіре беру керек үнемі. Шығармашылық үстінде болу керек деп айта аламын. Шәкірт жүрегінен орын табар ұстаз дейміз ғой. Жалпы ұстаз бен оқушының арасында қандай қарым-қатынас болу керек? Ұстаз бен оқушының арасында үнемі сабақтастық болу керек, үнемі байланыс болу керек. Ұстаз болғаннан кейін әр баланың жүрегінен өзін орын таба білу керек.
Әсіресе, мына кішкентай мектеп жасындағы балалар өзінің ұстазына қарап еліктейді. Ұстазының бойындағы қасиетті алады өзіне. Сондықтан да ол ұстаз негативті сыртқа қалдырып, мектепке кірген кезде сол өзінің мейірімділігімен, жан шуағыменен, әр оқушыны өзіне байрап, баурап алу керек. Сонымен қатар, ата-ана да ұстазбен үнемі байланыста болу керек. Ата-аналар арасынан да осы ұстаздарға көп көмек қажет. Бастауыш сыныпта, мысалға, қазір 25 оқушыдан ғой, 25-30. Осы бір 25 баланың барлығына қалай көңіл бөлесіз? Барлығына, барлығын білім нәрімен қалай сусындатасыз? Ұстаз қалай көңіл бөлу керек? Ұстаз енді жаңа айтқандай, тек қана ұстаз емес, ол әрі тәрбиелеуші. Әр баланың мінез құлқына, жас ерекшелігіне қарай әрекет ету керек. Кей бала болады, мысалы, барлығын жетік меңгеріп біліп отырған. Ол балаларға деңгейлік тапсырмалар ретіне қарай беріледі. Кішкене төмендеу оқитын балалар болады. Оның өзінің деңгейіне қарай тапсырмалар беру керек. Яғни әр баланың жанынан орын таба білу керек. Ұстаз мәртебесі туралы айтсақ, ә? Қазіргі таңда ұстаз мәртебесіне қаншалықты көңіл бөлінген? Ұстаз мәртебесі енді мына елімізде болып жатқан жақсы жетістіктердің барлығы осы ұстаздар қауымының еңбегі, бір ізденімпаздығы десе де болады. Өйткені барлық қандай мамандық иесі болса да осы ұстаздардан білім алған адамдар ғой. Халқымызда мынадай бір аталы сөз бар ғой. Бір әріп үйреткенге 40 жыл сәлем бер деген. Әрбір саналы азаматтың жүрегінің түкпірінде осы ұстазға деген құрмет шексіз бір алғыс бар деп ойлаймын. Осы сөздің аясында енді мына елбасымыз Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауында да осы мұғалімдер педагог мәртебесіне көңіл бөлініп отыр. Бұл педагог мәртебесінің күшіне енуі, оның барлығы осы ұстаздар үшін үлкен бір құрмет. Және ол біздердің міндетіміз деп те қарауға болады. Ұстазы жақсының ұстанымы жақсы дейміз, ә? Өзіңіздің педагогикалық ұстанымыңыз қандай? Педагогикалық ұстаным оқушыларыма біліммен бірге тәрбиені қатар беру. Әрдайым мектепке келгеннен кейін де ол тәрбиесіз білім берілмейді. Ең бірінші балаларды тәрбиелеу, одан кейін біліммен ұштастыра беру. Мектепте енді үшті одақ дейміз ғой, ата-ана, ұстаз, оқушы. Осы бір үшті одақтың арасындағы қарым-қатынасты қалай сақтаймыз? Қалай берік етеміз? Ата-анаға ең бірінші мектепке келгеннен кейін, әсіресе бірінші класқа келіп, бала бейімделгеннен бастап ата-анамен жақсы қарым-қатынаста бола білу керек. Оның ең бірінші ата-анаға сенің балаң осындай оқымайды деген сөз айтылмау керек. Балаға кішкене мадақтаулар жүргізіп, ата-ана да енді болашағы бала ғой, сол болашағынан үміт күтіп отырады. Сондықтан ең бірінші ата-анамен байланыс жақсы болу керек. Содан кейін әрине баламен. Енді қазіргі таңда осы бастауыш сыныптардың оқулық мәселесіне тоқталсақ, иә, оқулықтарда балаға берілетін кейбір тапсырмалар туралы не дейсіз? Мысалға, ата-аналардың өзі сол бір тапсырманы жаңағы түсінбей жатады дегендей мәселелер туындап жатады. Бұл жағдайда жаңағы қалай жұмыс жасайсыздар? Мысалға, сіздерге осы бір оқулықта осындай мәселе бойынша тапсырманы түсінбей жатырмыз деген ата-аналар жүгіне ме? Енді ең бірінші осы бастауыш класс оқулықтарының да бір қазір осы соңғы оқулықтар бір жүйеменен шығарылған. Өйткені бұрынғы оқулықтарға қарағанда, яғни белгілі бір жүйесі бар. Өйткені мысалға дүниетанудан белгілі бір ортақ тақырып болады. Қоршаған ортаны қорғау деген. Сол ортақ тақырып басқа пәндерде де жалғасын табады. Мысалы, біз дүниетанудан сол ортақ тақырыпты оқып атсақ, дүниетануда да сол, қазақ тілінде де сол, математикада да солай. Сол жүйесі енді менің өзіме как педагог ретінде ұнайды. Ал енді жаңа сіз айтып отырғандай, кемшіліктер деп отырсыз ғой. Кемшілік болғанда бұл жерде енді жаңа күрделі тапсырмалар бар деп. Оның барлығы енді қазір түзетіліп жатыр ғой. Кейбір мәселелер көптеген оқулықтардағы кетіп жатқан күрделі тапсырмалар.
Бұл жағдайда ата-ана мен мұғалім арасында байланыс болу керек. Өйткені әсіресе осы бастауыш класстың оқушыларын үйде ата-ана қарайды. Олар енді орта буын жоғарыға кеткенде бала өзі оқып кетеді ғой. Сондықтан бастауыш сынып оқушыларын ата-аналары үнемі мұғаліммен байланыста болу керек. Түсінбеген жағдайда енді мұғалім әрдайым бағыт-бағдар беріп жібереді ғой. Сосын енді оқушыларға ондай үй тапсырмасына күрделі тапсырма берілмеу керек. Тек қана сол оқулықтағы ең жеңіл баланың орындай алады ау деген тапсырмаларын өзім беремін. Үйге ешқандай күрделі тапсырма бермеймін. Қағаз бастылық мәселесіне тоқталсақ, мұғалімдер қағаз басты ма әлі? Енді бұрынға қарағанда қазір әйтеуір жеңілдеп келе жатыр. Бұрын енді жұмыс көп болды. Қазір енді өзімізге тиесілі қағаздарды ғана орындаймыз. Енді жұмыс барысында әрине талап етілген қағаздардың барлығы. Ұстаз шәкірт тәрбиелеуде жалпы жас мамандар болсын, кез келген ұстаз шәкірт тәрбиесінде нені ескеру керек? Ұрпақ тәрбиесінде басты мақсат бұл жан-жақты дамыған тұлғаны тәрбиелеп шығу ғой енді. Бұл жерде ең бірінші отбасына тәрбиесінен басталады баланың тәрбиесі. Отбасындағы дұрыс бағыт-бағдар, тәрбие мектепке келіп жалғасын табады. Оқушылардың бос уақытын тиімді өткізу үшін қандай да бір шаралар ұйымдастырасыз ба? Өзіңіз сыныпта бір. Әрине, ол оқушының бос уақытын тиімді ұйымдастыру үлкен бір жұмыстың бір түрі деп айтуға болады. Тек қана сабақпен ғана шектелмей, мысалға демалыс уақыттарында балаларды тарихи мұражайларға, көрмелерге апарамыз. Сонымен қатар үзіліс уақытында логикалық тапсырмалар беру, ертегілер оқыту, үзіліс кезінде шахматтар ойнату, тағы да қызықты спорттық ойындар ойнату арқылы балаларды үнемі қызықтырып отырамын. Қазіргі балалардың қызығушылығы туралы айтсақ, қандай пәндерге қызығып жатады оқушылар сыныпта? Оқушылар енді кіші мектеп жасы болғаннан кейін балалардың үйренгісі келетіні көп қой. Олар барлық пәнге де қызығады. Соның ішінде ойын арқылы өткізілсе, сол арқылы олар қызығып отырады. Қызықты бір оқиғалар болды ма, есте қалған сынып ішінде оқушылармен, балалармен еске түсіріп айтатын бір? Енді жақында ғана болған оқиғаны айтайын. Бұл енді биыл осы бірінші сынып қабылдаған болатынмын. Бір 3-4 күн ғана уақыт өтті. Балалар енді өздерінің орындарына барлығы отырғызылды. Келген бойдан біздер енді баланы түгендейміз ғой. Балалар түгендейім, аяулым деген қыз жоқ, орнында жоқ. Сосын балалар аяулым жоқ деймін. Сосын тағы бір да оқушы, Раяна деген оқушы болған жоқ. Раянаны отыр деп ойлап отырым. Аяулым орнында жоқ. Мә, аяулым жоқ. Бірден мамасына звондаймын. Мамасы айтады, апай атасы апарып тастады дейді. Мә, енді ата-ана да қобалжымау керек қой. Иә, қазір қарайын онда деп. Жүгіріп ана басқа бірінші кластарды қараймын. Аяулым жоқ. Класқа қайтып келдім. Келгеннен кейін әлі аяулым жоқ. Енді ата-анаға не айтамын? Сүйтіп тұрғанша жаңағы Раяна класта жоқ екен. Раянаның орнына аяулым отырып алған екен. Содан Раяна келді. Мен Раяна, сен класта жоқ бедің деп қарасам, манағы Раянаның орнында аяулым отыр екен. Сонда аяулым жоқ дегенде енді бала ол да отыра берген. Мен де ана өзінің орнынан іздеп. Енді сондай қызықтар болып тұрады енді. Өзіңіз осы күнге шейін қанша бастауыш сыныпты түлеттіңіз? Қанша бастауыш сынып аяқтады? 7 түлек аяқтады бастауышта. Ұстазға артылатын жүк міндет туралы айтсақ, қандай мәселелермен ұшырасып жатасыз көбіне? Енді жүк, ұстаздың мойнына артылатын жүк өте ауыр ғой енді. Ата-ананың болашағы бала болғаннан кейін ол мектепке баласын сеніп алып келеді. Не болғанда да сол баланы бастауыш мектепте сауаттандырып шықсам, әйтеуір не болғанда да оқып, ілесіп, жазып кетсе деп тілейміз ғой. Енді ұшырасып жататын кездерде болады, мысалы бір тәжірибемде болды, 3-ші класқа дейін бір баланы мен оқыта алмадым. Күнде оқытам, жаттатам, оқытып жіберген балам
бүгін үйреніп кетеді, ертеңіне ұмытып қалады. Сондай жағдай болды, мықты қиналдым менде. Соншама жыл тәжірибемде осы баланы бір жүргізіп, оқталмағаным қандай қиын деп. Бірақ, үшінші класқа келген кезде жаңағы оқушым оқып, жазып, солай болып кетті. Енді сондай қиындықтар кездесіп отырады. Ата-ана сеніп тапсырғаннан кейін баланы ең алғашқы ұстаз ғой, енді қолына қаламын ұстатып, оқытып жіберу. Сондай қиындықтар болып қалады енді. Ата-аналармен қандай жұмыс жүргізесіз? Ата-аналармен қажет болған жағдайда енді жиналыстар өткіземіз. Өзінің жоспарлы түрде өткізілетін жиналыс түрлері бар. Арасында бір қажет болған жағдайда, жаңағыдай тапсырмаларды түсінбеген жағдайда, әсіресе мына критериалды бағалауды ата-аналар қазір көпшілігі түсінбей жатыр. Сондай жағдайда жиі жұмыстар, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Және мектепте спорттық жарыстар, мысалға, ата-ана мен бала арасында өткізіледі. Түрлі-түрлі яғни жұмыстар жүргіземіз. Қазіргі білім беру жүйесі қаншалықты, өзіңіз енді жеке пікір дейікші, қаншалықты дәл қазіргі білім беру жүйесіне көңіліңіз толады? Қай жағынан жаңару керек ұстаз ретінде, жеке пікір ретінде? Енді айтып отырмыз ғой, қазір міне 21-ші ғасыр ақпараттық технологияның дамыған заманы, және ғылымның дамыған заманы, және мұғалім тоқтап қалмау керек. Цифрлық сауаттылыққа дамыған мұғалім болу керек. Сонымен қатар ізденісте болу керек. Инновациялық технологияларды меңгеріп отыру керек мұғалім. Заман талабына сай мұғалім бола білу керек. Кез келген адам мықты білікті ұстаз бола ала ма? Болуға қауқарлы ма? Әрине, ол ұстаз болғаннан кейін білімді, сауатты, көзі ашық, сол мамандықтың иесі болып бітіріп шыққан адам талпыну керек, іздену керек, шығармашылық керек болады деп ойлаймын. Алғашында енді міне мектеп табалдырған аттағаннан кейін балалар көбіне гипербелсенді болып жатады. Ең алғаш сол бір ортаға сіңісу, адаптация болу мысалға. Осындай бір сәтте қалай әрекет ету керек ұстаз? Әсіресе бастауыш сынып мұғалімі. Енді олар балабақшадан немесе үйден келгеннен кейін қоғамда отыру тәртібін білмеуі мүмкін деген сынды. Баланың бұл кезде жалпы балаға қай жағы ұнайды, қандай әрекет ұнайды, соны білу керек деп ойлаймын. Өйткені, мысалы, кейбір балалар болады, мақтағанды жақсы көреді. Әсіресе біздерде бірінші екінші класта баланың бейімделуі жүріп жатады. Үшінші класқа келген кезде уже балалардың барлығы тұрақтайды. Үшінші, төртінші класқа келген кезде. Сол бірінші екінші класта жандай гипербелсенді балалармен жеке жұмысты көбірек жүргізу керек. Бұл жерде ата-анамен тығыз байланыс болу керек. Кітап білім болағы дейміз ғой, қазіргі балалардың кітапқа деген қызығушылығын қалай арттырамыз? Кітапқа міндетті түрде кітап оқуға оқушыларды баулу керек. Әр отбасында ата-аналарға айтарым, өзінің кітап бұрышы болса балалардың, сол кітапты оқуға белгілі бір уақыт бөлінсе, содан кейін сол кітапта алған білімдерін, мысалы кейіпкерлермен әрекеттер болады ғой, солар талданса, пікір талас болса, мысалы кейіпкерлердің жақсы жақтары да болады, жаман жақтары да болады. Сол арқылы баланы жайлап тәрбиелей беру керек. Енді менің өзімнің былтыр екінші класс болған кезде оқушылардың барлығын қосып қызығушылығын арттыру мақсатында мектеп кітапханасы арқылы Балдырған журналына жазылдық. Класс болып. Соны балалар ай сайын сол журналды күтіп отыратын еді. Кітапханашы апай журналды алып келген кезде бәрі мәз болып, соның ішіндегі барлық әңгімелер, ертегілер бар, сөз жұмбақтар, барлығын оқып, сол арада бөлісіп жатады қоңырауда, және үйден оқып келіп, осы кезде, апай, кеше біз осындай мәтін оқып едік, соны талдайықшы деп. Не баланы үнемі кітап оқуға, осындай жеңіл журналдар бар ғой балалардың, қазір балаларға арналған, соларды үнемі оқытып тұру керек. Әр сыныптың негізінен осы күнге шейін қарасақ, әр сыныптың бір қожасы болады, осы бір осындай гипербелсенді немесе сабаққа деген жаңа мүлде қызығушылық жоқ, өзіңіз де жаңа айттыңыз ғой, үшінші сыныпқа дейін осындай бір оқушым болып еттіп, әр сыныптың осындай бір қожасын қалай тәрбиелейміз?
ол балалармен қалай жұмыс жасаймыз? Неліктен әр сыныпта осындай бір қожа болады? Соны айта кетсеңіз. Енді ол 25 оқушы болса, 25 баланың әрқайсының мінез құлқы, олардың даму деңгейлері де, білімді қабылдау деңгейлері де әртүрлі болады ғой. Сондықтан ол балалармен енді айтып отырмын ғой, жаңағыдай деңгейлік тапсырмалар арқылы жұмыс жасауға болады. Егер ол бала білім жағынан болса, басқаларға көмектесуге. Ал егер жаңағыдай тәртіп жағынан гипербелсенді болып жатса, онда енді оны басқалардан үлгі алу арқылы кішкене басуға. Сондай жағында жұмыстанамын. Енді қазіргі таңда жас мамандарда жұмыс жасап жатыр ғой, жас мамандарға айтар кеңесіңіз бар ма? Жас мамандарға енді көп ізденіс, бұл мұғалім тек тұрып қалмау керек қой бір орында. Іздене беру керек, талпына беру керек, ізденіс керек деп ойлаймын. Өз мектебіңізде де жас мамандар бар ғой, қалай жұмыс жасайсыздар? Бірлесіп бір әрекет етесіздер ме? Иә, бірлесіп әрекет етеміз. Сосын қазір енді жас мамандарға тәжірибелі ұстаз, тәлімгер ұстаз бөлінеді. Сол ұстаз қосымша жұмыс жасайды тәлімгерлерді үйрету мақсатында. Ол осындай стажы көп мұғалімдерге сабаққа қатысады, білмегенін сұрайды. Ата-аналар сізге көбіне қандай мәселемен, қандай сауалмен келіп жатады бастауыш сыныпта? Келген кезде осы соңғы уақытта жалпына бағалау жөнінде, критериалды бағалаудың түсінбейді ата-аналар. Қанша түсіндіру жұмысын жүргізіп жатсақ та, олар ол кезде өздеріне де ондай болмағандықтан бірден қабылдай қоймайды. Сондай кезде жаңа балалардың бағасын түсінбеген, алған бағаларына түсінбеген, көңілдері толмаған жағдайда келіп жатады. Оларға келген кезде көрсетеміз барлық жұмыс түрлерін, дәлелдеп береміз. Бұрындары бізде мысалға Кембридж тәсілі деген болатын, қазіргі таңда өзіңіз ұстаз ретінде қандай жаңаша тәсілді ұсынар едіңіз сабақ барысында? Сабақ барысында мана сын тұрғысынан ойлау арқылы, ойын арқылы, ойын технологиялары, интербелсенді тәсілдер, топтық жұмыс, жұптық, жеке жұмыс, ой қозғау, сұрақ жауап, тәсілдің түрі өте көп. Осындай тәсілдерді қолданам. Бұл тәсілдер балаларды жаңа ойын ашық жеткізуге, емін еркін айтуға баулайды. Яғни баланы жақсы, жаңа сапалы білім алуға. Өзіңіз осы бір, өзіңіз ұстаздық жолыңызда, еңбек жолыңызда не түйдіңіз? Мен енді өзім енді мана айттым ғой, жаңа ұстаздықты армандаған болатынмын бала күнімде деп. Сол арманыма жеттім. Жақсы шәкірттерім қазір биіктен көрініп жатқан шәкірттерімді көріп мақтанам, марқаям. Ұстаздың еңбегі сол шәкірт арқылы көрінеді дейді ғой. Енді тағы да қайталап айтам, ұстаз үнемі жағы дами беру керек, алға қарай шығармашылық ізденісте болу керек. Ұстазға деген енді құрмет ерекше ғой әрбір шәкірттің. Осы бір құрмет тұрғысынан өзіңізге бірнеше жыл бұрын бітіріп кеткен оқушыларыңыз келетін бар ма? Сізді сағынып? Келеді. Телефон арқылы хабарласады. Тұрмысқа шыққандары тойларына шақырғандар болды. Үйленгендері де тойларына шақырғандар болды. Ұмытпайды, әрдайым осы телефон арқылы хабарласып тұрады, құттықтаулар жіберіп тұрады. Расында ең алғашқы мұғалім әрқашанда ыстық болады шәкіртке. Енді қазіргі таңда, қазіргі қоғамның басты проблемасы не деп атар едіңіз ұстаз ретінде? Қазіргі қоғамда білім саласында болсын, білім саласында негізгі мәселе не? Негізгі мәселе енді балалардың мына смартфондарға тәуелді болмауы. Өйткені көп жағдайда балалар, тіпті өзім ата-ана ретінде айта аламын, мысалы балалар смартфонға тәуелді, соның әсерінен көп неден шектеліп қалып жатады. Әсіресе мына сөйлеу дағдылары дамымай қалады балалардың. Өйткені барлық деректің барлығын олар сол нелерден алып отырады да, дайын ақпараттарды, соған сүйеніп кетеді.
қазіргі мына альфа арпақ дейміз ғой, қазіргі сіздің сыныпта да альфа арпақтар бар шығар. Осы бір альфа арпақтың ерекшелігіне тоқталсақ, қазіргі балалардың жұмыс жасауда. Енді олардың жаңағы мінез-құлықтары әртүрлі болады ғой. Ондай жағдайда мектептің психологына жүгінеміз. Яғни қай жағынан да? Кейбір мықты, менің балам гипербелсенді деген сияқты ата-аналар шағымын айтып жатады, ол алдағы уақытта әсер етпей ме деген секілді. Менің балам тым гипербелсенді деп осылай сіздерге жүгінетін ата-аналар бар ма? Менің өзімде, өзіме... Немесе тұйық деп айтатын? Тұйық кездесе, тұйық оқушылар кездеседі, бірақ енді айтып отырмын, бірінші, екінші класта тұйықталған оқушының өзі ортасына үйреніп, олар ашылып кетеді. Ал енді жаңағыдай гипербелсенді мықты бар енді. Ондай балалар басылып қалуы да мүмкін, уақыт өте келе? Басылып қалуы мүмкін, иә. Өйткені көп көңілді бөле қоймайсың оған, өйткені жаңағы белсенді болып отырғаннан кейін. Енді сұхбатымызды қорытындылау мақсатында ата-аналарға айтар кеңесіңіз болса? Ата-аналарға айтарым, балаларыңыз әрдайым сіздерге келіп өзінің ойын жеткізіп тұрған кезде баланың көзіне мұқият қарап, баланы мұқият тыңдасаңыз, бала өзіне деген ата-ананың енді сезімін біледі да, мен сондай сенімді болады бала. Сондықтан да әрдайым ата-ана балаға көңіл бөле білу керек. Қай жақтан да. Сосын оның өткенде, өтіп кеткенде жасаған жағымсыз қылықтары болса, оны еске алмау керек. Оны ертеңгі өткен күнге қалдыру керек. Ата-анаға өткені барлығына да балалары өзінің болашақтары. Яғни балаға бала күннен ақ жаңағы тәрбиесіне, көңіл күйіне, мінез құлқына ерекше көңіл бөлеміз. Уақытыңызды арнайлап бөліп сұхбат бергеніңізге алғыс білдіремін. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Келесі эфирде жүздескенше аман саулықта болыңыздар. Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.